2015 жылдың қаңтары. Мұздыбұлақ өлкесіндегі 7-ші әйелдер түзеу мекемесі. 12-ші бөлме Б жатағы. Алғашқы түн. 26 жастағы әйгерім төменгі орында отырып, темір есікке телміріп тұр. Қолдарын қатты жұдырықтағаны сондай, тырнақтары алақанына батып кеткен. Есіктің арғы жағынан ауыр, баяу, ер адамның аяқ дыбысы естіледі. Кілттердің сыңғыры. Жоғарғы орындағы әйелдің даусы ақырын сыбырлады. Егер ол сені алып кетуге келсе, қарсыласпа. Әйтпесе, жағдайың бұрынғыдан да қиындайды. Есік айқара ашылды. Босағада әскери киім киген ағаш енді сақшының сұлбасы көрінді. Дәлізден түскен жарық оның жүзін айқындап тұр. Бауыржан, 38 жаста, тәртіп бөлімінің бастығы. Осы жүйеде 12 жыл еңбек еткен. Ол әйгерімге ешқандай сезімсіз, суық қарап, тұр. Ережелер туралы сөйлесуіміз керек деді. Әйгерім орнынан қозғалмады. Бауыржан ішке бір қадам жасады. Мен саған тұр дедім. Осы сәттен бастап оның өмірі 3,5 жылға созылатын тозаққа айналады. Бұл туралы сырттағылардың ешқайсысы білмейтін болады. Дерлік ешкім. 2014 жылдың қазаны, Алтыншаһар қаласы, Таған аудандық соты. 3-ші мәжіліс залы. Әйгерім төрешінің алдында үкімді тыңдап тұр. Аса ірі көлемдегі алаяқтық бабы бойынша 4 жылға бас бостандығынан айырылды. Ол кінәлі емес еді. Оны әріптесі Айжан сатып кетті. Клиенттердің ақшасын Әйгерімнің есепшоттары арқылы аударып жіберген. Әйгерім күресуге, өзін ақтауға болар еді, бірақ Айжанның 2 кішкентай баласы бар болатын. Ал Әйгерімнің жары Дәурен болса да, балалары жоқ еді. Ол кінәні өз мойнына алуға шешім қабылдады. Шартты түрде жаза алармын деп ойлаған. Қорғаушысы да солай болады деп уәде берген. Бірақ іс басқаша өрбіді. Төреші іс қағаздарын жапты. Әйгерім артына бұрылды. Бірінші қатарда 32 жастағы жары Дәурен отыр. Ол ірі технологиялық компанияда бағдарламашы болып жұмыс істейді. Олардың отау құрғанына 3 жыл болған. Дәурен оған қарап, еріндерімен үнсіз. Мен күтемін, деп сыбырлады. Әйгерім оған сенді. Тұтқындарды таситын арнайы пойыз. Алтыншаһардан Мұздыбұлақ өлкесіне дейінгі жол аралық аялдамаларды қосқанда 6 сағатқа созылды. Әйгерім тар бөлмеде тағы 3 әйелмен бірге ағаш орындықта отырды. Солардың бірі жасы 50-лердегі, шашы ағарған, бет сүйектері шығып кеткен әйел Әйгерімге ұзақ қарап тұрып, бірінші рет пе деп сұрады. Әйгерім басын изеді. Қайда барасың? 7-шіге. Әйел басын шайқап, онда Бауыржан бар, өзіңді абайла деді. Неге? Кейін түсінесің. Осыдан кейін ол тіс жармады. Қаңтар айы. Сыртта 18 градус аяз. Жел бетті тіліп барады. Әйгерімді тағы 6 әйелмен бірге арнайы көліктен түсіріп, түрме аумағына алып келді. Биік қоршаулар, тікенек сымдар, сұрғылт жатақтар мен қарауыл мұнаралары. Аумағы 20 гектарды алып жатыр. 380 тұтқын. Әйелдерге арналған қатаң тәртіптегі аймақ. Шешініңдер, жуыныңдар, кексеріс. Егде жастағы, шаршаған мейірбике оның терісін тексере бастады. Шашын қиды. Әйгерімнің өлшемі 38 болса да, оған 42-ші өлшемдегі ауыр етік, мақтадан жасалған шалбар мен жылы киім берді. Алюминий кесе мен қасық. Болды. Оқшаулау кезені 10 күнге созылды. Осы жерде Әйгерім әйелдер аймағының нағыз бет бейнесін көрді. Онымен бірге отырған 2 әйел, екеуі де ұрлық үшін 2-ші рет сотталған, ережелерді түсіндірді. Біреудің әңгімесіне араласпа, сұрақ қойма, сақшыларға сенбе. Ең бастысы Бауыржаннан аулақ жүр. Ол кім деп сұрады Әйгерім? Тәртіп бастығы, көргенде білесің. Егер сені өзіне шақырса, қасында біреудің, қорғаушының, немесе дәрігердің болуын талап ет. Неге? Әйелдер бір-біріне қарады. 30 жастардағы, мойнында суреті бар әйел ақырын ғана. Өйткені ол адам емес, ол жыртқыш. Егер онымен оңаша қалсаң, аяушылық күтпе деді. Әйгерім мұны жаңадан келгендерді қорқыту үшін айтылған сөздер деп ойлады.
Бірақ бұл жерге бір сәт тоқтала кетейік. Әйелдер түзеу мекемесі өз заңымен өмір сүретін түйе әлем. Бақылау жоқ десе де болады. Тексерушілер жарты жылда бір келіп, тек қағаздарды қарайды. Ал шені жоғары қызметкерлер іс жүзінде жазасыз қалады. Шағым айтқандардың өздерін жазалайтындықтан ешкім тіс жармайды. Оқшаулаудан кейін әйгерімді Б жатағының 12-ші бөлмесіне ауыстырды. Мұнда онымен бірге тағы 3 әйел тұрады. Бибігүл 41 жаста, 9 жылдың 7 жылын өтеген. Өзін және балаларын ұрып соққан күйеуін қорғанамын деп өлтіріп алған. Бөлменің үлкені, бәрі оның сөзіне құлақ асады. Ақылды, сұр жанарлы әйел. Жұлдыз 22 жаста. Тыйым салынған зат сақтағаны үшін 3 жылға сотталған, 1 жылын өтеген. Шашын қызылға бояған, үнемі мазасызданып жүретін жас қыз. Назия 34 жаста. Ұсақ түйек ұрлық үшін 2-ші рет істі болған. Өте жуас, үндемейді, тігін цехында еңбек етеді. Бибігүл әйгерімді қысқа ғана қарсы алды. Оң жақтағы төменгі орынға жайғас. Таңғы 6-да тұру. 6-дан 30 кеткенде таңғы ас. Жұмыс 8-ден кешкі 5-ке дейін. Кешкі ас сағат 6-да. Ұйқыға жату 22-де. Сұрақтарың бар ма? Жоқ, деді әйгерім. Жақсы, тозаққа қош келдің. Жұмыстың алғашқы күні. Әйгерімді тігін цехына жіберді. Бұл ұзын сонар тігін машиналары тізілген үлкен жатақ. Мұнда мемлекеттік мекемелерге арналған төсек орын жабдықтарын тігеді. Күнделікті мөлшер бір адамға 30 жиынтық. Мөлшерді орындамасаң, туыстарын жіберген сәлемдемеден қағыласың. Әйгерім тігуді білмейтін. Назия үндемей ғана матаны қалай ұстау керек, қалай түзу тігу керектігін көрсетті. Күннің соңына қарай әйгерімнің қолдары дірілдеп, арқасы үзіліп кете жаздады. Көзі қанталап, жас парлады. Мөлшерді орындай алмады. 30-дың орнына тек 15 жиынтық қана дайын. Жасы 50-лердегі толықша келген бақылаушы әйел журналға бірдеңелерді жазып қойды да үндемей шығып кетті. Әйгерім ертең бұдан да қиын болатынын түсінді. Кешкісін бөлмеде Бибігүл алюминий кеселерге су қайнатқышпен шай құйып, әйгерімнің қасына отырды. Мұқият тыңда, қазір мұндағы жағдайдың қалай екенін түсіндіремін. Мұнда ресми және бейресми ережелер бар. Ресмиін өзің білесің. Тәртіп, жұмыс, тазалық. Ал бейресми ережелер әлдеқайда маңызды. Біріншіден, бәрі Бауыржанның қолынан өтеді. Туыстардың сәлемдемесі, хаттар, кездесулер бәрін сол шешеді. Екіншіден, оның салық деген жүйесі бар. Әрбір келген сәлемдеменің жартысы соныкі. Егер саған 6000 теңгенің затын жіберсе, 3000 теңгелік затынды ол тартып алады. Егер келіспесең, сәлемдемені мүлдем алмайсың. Бұл заңды ма? Деп сұрады әйгерім. Жұлдыз мырс етті, Назия жерге қарады. Мұнда заң жоқ, деді Бибігүл. Мұнда тек Бауыржан бар. Ол патша да, Құдай да. Тексерушілер келеді, ол қағаздарын көрсетеді. Бәрі риза болып қайтады. Шағымданудың пайдасы жоқ. Шағымданғандарға не қосымша мерзім берілді, не жазатайым оқиғаға ұшырады. Қандай оқиға? Бибігүл бір сәт үндемей қалды. 1 жыл бұрын бір әйел оқшаулау бөлмесінде қайтыс болды. Ресми түрде жүрек талмасы. Бейресми түрде ол жоғары жаққа шағым жазғаннан кейін сонда қамалды. Әйгерімнің арқасы мұздап кетті. Сонда не істеу керек? Ақша беру керек пе, әлде басқалай есептесу ме? Басқалай қалай? Бибігүл оның көзіне тіке қарады. Өзің ақымақ емессің ғой. Ол сені шақырғанда бәрін түсінесің. Алғашқы шақырту 3-ші күні келді. Таңертеңгі сапқа тұру кезінде бақылаушы тізімді оқыды. Әйгерім таңғы астан кейін тәртіп бөлімі бастығының кабинетіне келсін. Бибігүл ақырын сыбырлады. Жалғыз барма. Өзіңді жаман сезініп тұрғаныңда айт, қасыңа мейірбикені ертіп алуға тырыс. Әйгерім тыңдамады. Ол мұны жай ғана ресми танысу, ережелерді түсіндіру сияқты әкімшілік шара деп ойлады. Бауыржанның кабинеті әкімшілік ғимаратта орналасқан. Қызыл кірпіштен салынған бөлегей. Кіре берістегі күзет құжаттарды тексерді. Әйгерім 2-ші қабатқа көтеріліп, есікті қақты.
Кіріңіз. Кабинет аса үлкен емес, бірақ салтанатты көрінуге тырысқан. Қара ағаштан жасалған үстел, былғары кресло, бұрышта темір сандық тұр. Қабырғада мемлекеттік нышандар ілулі. Терезе алдында қыш құмырадағы 3 тікенді гүл тұр. Терезеден сап түзеу алаңы көрінеді. Бауыржан үстел басында отыр. Орта бойлы, тығыршықтай, қара шашын артқа қайырған, ұқыпты сақалы бар. Сырттай қарағанда қарапайым, тіпті жағымды көрінетін ер адам. Әйгерім кіргенде ол басын көтеріп үстелге қарама-қарсы орындықты нұсқады. Отырыңыз, Әйгерім. Ол арқасын тік ұстап отырды. Бауыржан үстел үстіндегі іс қағазын ашты. Әйгерім, 26 жаста, алтын шаһардан. Алаяқтық 4 жыл. Тұтқында алғаш рет отырсыз. Тұрмыстасыз. Жарыңыз Дәурен, 32 жаста, бағдарламашы. Балаларымыз жоқ. Солай ма? Солай. Бауыржан папканы жауып, креслосына шалқайып отырды да, Әйгерімге ұзақ уақыт көз алмай қарап тұрды. Менің сізді неге шақырғанымды білесіз бе? Жоқ. Өйткені мұнда жаңадан келгендермен танысу, түсініспеушілік болмауы үшін ережелерді түсіндіру қалыптасқан. Мұндағы жағдайды түсіндіңіз бе? Жұмыс, тәртіп, тек бұл ғана емес. Ол алға қарай еңкейді. Мұнда өз жүйеміз бар. Мен тәртіпке жауап беремін. Тәртіп тепе-теңдікке негізделген, ал тепе-теңдік құрметке негізделеді. Құрметке ие болу керек, немесе оны сатып алу керек. Сіздің сәлемдеме алуға мүмкіндігіңіз бар. Жарыңыз жібере алады. Демек, ешқандай мәселе болмайды деп ойлаймын. Әр сәлемдеменің жартысы маған қалады. Осының өтеуі ретінде мен сізге тыныш өмір, жақсы жұмыс және жайлы жағдай жасап беремін. Түсінікті ме? Әйгерім үндемей қалды. Басында тек бір ой. Бұл заңсыз. Бұл бопсалау. Мен келіспеймін, деді ол. Бауыржанның жүзі өзгерген жоқ. Тек сығырая қарады. Келіспейсіз бе? Жоқ, бұл заңсыз. Заң ба? Ол мысқылдап күлді. Әйгерім, сіз түрмедесіз. Мұндағы заң менмін. Келіспеуге құқығыңыз бар. Бірақ онда өміріңіз қиындайды. Әлде қайда қиындайды. Ойланыңыз. Ойланатын ештеңе жоқ. Біраз үнсіздіктен кейін Бауыржан басын изеді. Жақсы, боссыз, бара беріңіз. Әйгерім орнынан тұрып шығып кетті. Жүрегі атқақтап, қолы дірілдеп барады. Ол, бәрі дұрыс. Бас тарттым. Болды. Ол ештеңе істей алмайды, деп ойлады. Бірақ ол қателескен еді. Келесі күні Әйгерімді тігін цехынан алып тастап, ең ауыр шаруашылық жұмыстарын ауыстырды. Дәретхана тазалау, қоқыс шығару, жатақтарды неден жуу. Ең лас әрі ауыр жұмыстың бәрі Әйгерімге жүктелді. Күнделікті мөлшер сол қалпында қалды. Кешке дейін бәрін үлгеріп бітіруің керек. Үлгермесең жаза. Ол таңнан қара кешке дейін тынбай еңбек етеді. Қолдары мұздай судан қарысып, арқасы үзіліп, тізесі бүгілмей қалатын болды. Кешкісін орындығына әрең жетіп, ес-түссіз сұлай кетеді. Бибігүл үндемейді, бәрін көріп, біліп отыр. Арада 3 күн өткенде жары Дәуреннен 5 келілік алғашқы сәлемдеме келді. Ішінде азық-түлік, сабын, су сабын, консервілер бар. Бірақ Әйгерімге соның тек жартысы, 2,5 келісі ғана тиді. Қалғаны ізім ғайып жоқ болды. Бақылаушы әйел, міне, сәлемдемеңіз, қол қойыңыз, деді суық қана. Мұнда 5 келі болуы керек еді ғой. Қол қойыңыз, Әйгерім. Дауласудың пайдасы жоқ екен түсінген ол қол қоюға мәжбүр болды. Кешкісін жарына хат жазды. Бәрі жақсы екенін, оны сағынғанын, жақсы көретін жеткізді. Бауыржан туралы тіс жармады. Оны алаңдатқысы келмеді. Өзім жеңіп шығамын деп ойлады. 1 апта өтті. Түнгі сағат 2 шамасында бөлме есігінің қатты соққысынан Әйгерім шошып оянды. Бақылаушының айғайы естілді. Әйгерім, шық! Тінту! Ол дәлізге шықты. Бақылаушы мен 2 күзетші қабырғада тұр екен. Бөлмеге кіріп жеке заттарыңды көрсет.
Олар бәрін астан кестен етті. Төсек орынды, киімдерін, жаңағы сәлемдемесін түк қалдырмай ақтарды. Ештеңе таппаса да, бұл әрекет 1 сағатқа созылды. Сосын еш түсіндірместен кетіп қалды. Келесі түні де дәл солай қайталанды. Содан кейін де Әйгерім дұрыс ұйықтаудан қалды. Үнемі есік соққысын күтіп отыратын болды. Күндіз шаршағаннан есеңгіреп жүретін. Бибігүл бірде, келсе сал, сонда бәрі оңай болады деді. Мен олай істей алмаймын. Неге? Өйткені бұл арамдық, бұл қате жол. Бибігүл оған ұзақ қарап тұрды. Мұнда дұрыс немесе бұрыс деген ұғым жоқ. Мұнда тек тірі қалу маңызды. 20 күн өтті. Әйгерім 5 келіге арықтады. Жүзі сұрланып, көзінің асты қарайып кетті. Ол әлі де беріспеуге тырысты, бірақ күші таусылып бара жатқан еді. 23 күн, кешкі уақыт. Әйгерім жұмыстан кейін орындықта соқ жатыр еді. Бөлмеге бақылаушы кірді. Әйгерім, сені Бауыржан шақырып жатыр. Қазір бар. Бибігүл орнынан тұрды. Мен бірге барамын. Сені ешкім шақырған жоқ, Бибігүл. Отыр орнында, деп бақылаушы зекіп тастады. Әйгерім орнынан әрең тұрды. Бибігүл оның көзіне қарап, жанарымен бірдеңе айтқысы келгендей болды. Бірақ Әйгерім түсінбеді. Ол аула арқылы әкімшілік ғимаратқа бет алды. Кешкі қараңғылық, қаңтардың сақылдаған аязы. Кіреберістегі күзетші иек қақты. 2-ші қабат, білесің ғой. Ол жоғарыға көтеріліп, есікті қақты да ішке енді. Бауыржан үстел басында жалғыз отыр екен. Әйгерім ішке кірген соң есік жабылды. Құлыптың сырт еткен дыбысы шықты. Отыр, Әйгерім. Ол орындыққа жайғасты. Бірдеңенің дұрыс емес екенін сезді. Айнала тым тыныш, ғимарат бос сияқты. Әдетте мұнда біреулер жүретін. Қазір ешкім жоқ. Бауыржан орнынан тұрып үстелді айналып өтті де, оның қарсысына тым жақын келіп отырды. Мені ұсынысың туралы ойландым ба? Мен бас тартқанмын. Білемін, бірақ 3 апта өтті. Жүйенің қалай жұмыс істейтінін көрдің. Осылай жалғасқанын қалайсың ба? Бұл заңсыздық. Ол мысқылдап күлді. Әйгерім, сен әлі түсінбедің. Мұндағы заң мен. Төрешілер де, түрме бастығы да менің аузыма қарайды. Қорғаушылар мұнда ат ізін салмайды. Сен жалғызсың. Сенің алдыңда 2-ақ жол бар. Не менің ережелеріме бағынасың, не өмірін нағыз тозаққа айналады. Осы уақытқа дейін көргенің тек басы ғана. Әйгерім үндемеді. Жүрегінің соғысы құлағына естіліп тұрды. Мен сенің мерзіміңді ұзарта аламын, деп жалғастырды Бауыржан. Тыйым салынған заттарды, есірткіні немесе телефонды әдейі тастап жіберуге болады. Тағы 2 жыл үстіне қосылады. Немесе сені 1 айға оқшаулау бөлмесіне қамаймын. Жарынан келетін хаттар мен сәлемдемелерді де тоқтата аламын. Ол сені мүлдем ұмытып кететін болады. Не айтқым келгенін түсіндің бе? Сіз не қалайсыз? Бауыржан оған жақын еңкейді. Әйгерім оның әтірінің иісін сезді. Мен сенің ақылды қыз болғаныңды қалаймын. Бәрі қарапайым. Мен не айтсам, соны істейсің. Оның орнына тыныш өмір сүресің. Жақсы жұмыс, сәлемдемелер, мүмкін жарыңмен кездесу де ұйымдастырып берермін. Бәрі адал болады. Ал егер бас тартсам ше? Ол тіктеліп оған жоғардан төмен қарады. Онда қатты өкінесің. Өте қатты. Біраз үнсіздік орнады. Әйгерім есікке қарады. Құлыптаулы. Жарын сыртта жүр, деді Бауыржан ақырын. Өз өмірін сүріп жатыр. Жұмысқа барады. Достарымен кездеседі. Бәлкім басқа біреуді тауып талған болар. 3 жыл. Ұзақ уақыт. Еркектер ондай ұзақ күтпейді. Ал сен мұнда, тордасың. Мұнда не болып жатқанын кім біледі? Ешкім. Өйткені сен ешкімге айтпайсың. Егер айтсаң, жағдайың бұдан да нашарлайды. Ол орнынан тұрып есіктің кілтін бұрады да, оған бұрылып. Тізеңді бүк, шешін, деді. Әйгерім қатып қалды.
Не дедіңіз? Шешін, дәл қазір. Ол орнынан тұрып қабырғаға қарай шегінді. Жоқ. Бауыржан оған қарай бір қадам жасады. Айгерім, мені екінші рет айтқызуға мәжбүр етпе. Мұны жақсылықпен немесе жамандықпен бітіруге болады. Өзің таңда. Айгерім арқасымен қабырғаға тақалды. Басында тек бір ғана ой, айқайлау. Бірақ кім естиді? Кім көмекке келеді? Ешкім. Бауыржан оған тым жақын келіп, қолын оның иығына қойды. Айгерімнің бүкіл денесі мұздап кеткендей болды. Өтінемін, керегі жоқ, деп сыбырлады ол. Керек, деп жауап берді ол. Мұнда бәрі мен айтқандай болады. Осыны есінде сақта. Осыдан кейін болған сұмдықты Айгерім ешқашан ұмыта алмайтын еді. Тіпті жылдар өтсе де, бостандыққа шықса да, бұл сұмдық оның түсіне кіріп, мазасын алатын болады. Бауыржан асықпады. Ол мұны байыппен, үйреншікті істейтін адамша, ешкім кедергі жасамайтынына сенімді күйде атқарды. Бәрі біткен соң, енді сен бұдан шыққанша сенің ерін мен боламын. Осыны ұмытпа, деді. Айгерім оның жұмыс бөлмесінің еденінде жатып, төбеге телмірді. Денесі жансызданып, басы қаңғырап қалғандай. Бауыржан киініп есікті ашты да күзетшіні шақырды. Айгерімді бөлмесіне апарыңдар, жағдайы нашарлап қалыпты. Күзетші оның тұруына көмектесіп, жатаққа дейін жеткізді. Бибігүл бөлме есігінің алдында күтіп тұрған еді. Айгерімді көргенде бәрін сөзсіз түсінді. Оны орнына жатқызып, үстіне жамылғы жапты да, ақырын ғана. Кешір мені, сені ескертпек болып едім, деді. Айгерім жауап бермеді, тек қабырғаға қарап жата берді. Бибігүл қасына отырды. Ұзақ үнсіздіктен кейін сөзге көшті. Бұл тек сенің басындағы жағдай емес, түсінесің бе? Жалғыз сен емессің. Ол мұны жылдар бойы істеп келеді. Мен кем дегенде 10 әйелді білемін, бәлкім одан да көп болар. Шағымдануға тырысқандардың не мерзімі ұзартуды, не жазатайым оқиғаға ұшырады. Ол темірдей жиі құрып алған. Қадағалаушы оның досы, түрме бастығы өз үлесін алады. Бақылаушы әйелдер айлықтарына қосылатын ақша үшін үндемейді. Бәрі біледі, бірақ бәрі үнсіз. Неге маған ертерек айтпадың? Деп сыбырлады Айгерім. Айттым ғой, одан аулақ жүр дедім. Бірақ сен түсінбедің. Бұл сұмдық басына түспейше ешкім түсінбейді. Мен не істеймін? Бибігүл ауыр күрсінді. Төзесің, басқа жол жоқ. Ол сені аптасына бір рет, бәлкім жиірек шақырып тұрады. Бұл бүкіл мерзімін біткенше 4 жыл бойы жалғасады. Егер сынып кетпесең, тірі шығасың. Ал егер сынсаң, ол сөзін аяқтамады. Айгерім көзін жұмды. Көз жасы дыбыссыз парлап ағып жатты. Келесі күні ол орнынан тұрып, киініп жұмысқа барды. Оны тігін шеберханасына қайтарды. Күнделікті мөлшерді 20 жиынтыққа дейін азайтты. Бақылаушы әйел сыпайы бола қалды. Жарынан келетін сәлемгемелер енді еш кемшіліксіз түгел тиетін болды. Түнгі тінтулер де сап тыйылды. Ресми түрде бәрі жақсы еді. Бірақ бейресми түрде оның өмірі екіге бөлінді. Бауыржанның кабинетіндегі сол кешке дейінгі және одан кейінгі өмір. Мұндай жабық мекемелердегі зорлық-зомбылықтың қалай жұмыс істейтінін түсіну маңызды. Бұл бір реттік әрекет емес, бұл жүйе. Бауыржан жай ғана зорлықшы емес. Ол құрбандары өздерін қорғай алмайтын тозақтың сәулетшісі. Мұндай оқиғалар тек бір адамның жауыздығынан емес, сол жүйенің соған жол беріп қойғандығынан орын алады. Алғашқы ай 2015 жылдың ақпаны. Бауыржан Айгерімді 3 рет шақырды. Әр жолы кешкісін, әр жолы өз кабинетіне. Әр жолы бір сөзді қайталатады. Сен мұнда болғанда тек менікісің. Ол осыны айтқызуға мәжбүрлейді. Айгерім қайталайды, өйткені айтпаса бәрі бұдан да нашарлайтын біледі. Әр жолы бөлмесіне оралғанда ол төсегіне жатып қабырғаға телміреді. Бибігүл сұрамайды,
өйткені бәрін біледі. Жұлдыз бен Назия да үндемейді. Бәрі біледі, бірақ ешкім бұл туралы дауыстап айтпайды. Әйгерім жарына қысқа, жай хаттар жазады. Бәрі жақсы, жұмыс істеп жатырмын. Сағындым, сүйемін. Дәурен ұзақ хаттар жазып, жұмысы, достары, оны қалай күтетіні туралы баяндайды. Әр хат бұлай аяқталады. Тағы 3 жыл және 9 ай қалды. Сосын ораласың. Бәрін жаңадан бастаймыз. Әйгерім бұл хаттарды оқығанда ішіндегі бір нәрсенің баяу өліп бара жатқанын сезеді. Ол қайта орала алмайды. Бәрін жаңадан бастай алмайды. Өйткені ол алтын шаһардан кеткен баяғы ақжарқын қыз емес еді. Ол өзгерген. Ол іштей қираған адамға айналды. 2 ай наурыз. Бауыржан оны 4 рет шақырды. Бір жолы. Өзіңді жақсы ұстап жүрсің, жарайсың. Осылай жалғастыра бер, деді. Әйгерім үндемеді. Ол үндемеуді үйренді. Үндемеу оның қолында қалған жалғыз қарсылық түрі еді. Бибігүл оған басқа әйелдер туралы айтып берді. Майра, 43 жаста, алаяқтықпен сотталған. Бауыржан оны 2 жыл бойы қорлаған. Ол қадағалаушыға шағым жазғанда 1 аптадан соң оның бөлмесінен ұялы телефон тауып алып, мерзімін 1,5 жылға ұзартқан. Телефонды әдейі тастап жіберген еді. Орынгүл, 31 жаста, ұрлықпен түскен. Бауыржан оны алғаш рет шақырғанда қорғанбақ болған. Ол әйелді соққыға жыққаны сондай. 2 қабырғасын сындырған. Ресми түрде ол баспалдақтан құлап кетті деп тіркелді. Ешкім тексерген жоқ. Анар, 28 жаста, бұзақылықпен сотталған. Бауыржанның зорлығы басталғалы 6 ай өткенде, Әйгерім шарасыздықтан өзіне зақым келтіруге тырысты. Оны аман алып қалып, 2 ай бойы жүйке жүйесін сауықтыру бөлімінде емдеп, сосын қайтадан жалпы жатаққа қайтарды. Бауыржан еш тоқтаусыз өз арамдығын жалғастыра берді. Неге ешкім күреспейді, деп сұрады Әйгерім бірде іштей қиналып. Өйткені күресудің пайдасы жоқ, деді Бибігүл. Ол күштірек. Жүйе оның жағында. Біз мұнда ешкім емеспіз. Тұтқындарға ешкім сенбейді. Тіпті біреу сенген күннің өзінде ештеңені дәлелдей алмайсың. Ол өте қу, артында із қалдырмайды. Куәгерлердің алдында ештеңе істемейді. Бір жолы болуы керек қой. Жоқ, деді Бибігүл кесіп айтып. Жол жоқ. Тек тірі қалудың қамын жасау керек. 3 ай, сәуір. Әйгерім жарына бұрынғыдай жиі жазбайтын болды. Аптасына 1 реттің орнына 2 аптада 1 рет қана хабарласады. Дәурен хаттарында, бәрі дұрыс па, неге сирек жазасын, деп алаңдап сұрайды. Әйгерім, бәрі жақсы, тек жұмыстан қатты шаршап жүрмін, деп жауап береді. Бұл шындық еді. Ол шынымен шаршады. Күн сайын оянудан, еңбек етуден және кешкісін оны тағы да шақыртама деген үреймен күтуден қажыды. Бауыржан сол айда оны 5 рет шақырды. Соңғы ретте. Сен маған ұнайсың, Әйгерім. Жуассың, тіл алғышсың, шу шығармайсың. Басқалары айқайлап, жылап, жалынып жатады, ал сен мықтысың. Маған осындайлар ұнайды, деді. Әйгерім оған қарап тұрып ішінен, бір күні қалай болса да сенің көзіңді жоямын, деп бекінді. 4 ай, 2015 жылдың мамыры. Бәрін өзгертетін оқиға орын алды. Әйгерім ресми түрде шағым жазуға бел буды. Бұл қадамының өте қауіпті екенін, жағдайдың бұдан да нашарлауы мүмкін екенін білсе де, бұдан ары үндемей тұра алмады. Түнде, кішкене шамның жарығымен 3 беттік арыз жазды. Болған жайттың бәрін, есімдерді, күндерді, бүге шігесіне дейін тізіп, хатты мұқият жауып, Мұздыбұлақ өлкесінің заң қадағалау органына жолдады. Бибігүл бұл туралы келесі күні білді. Хатты көріп, сен есіңнен адастың ба? Деп сыбырлады ол үрейленіп. Соны не боларын түсінесің бе? Бұдан ары шыдай алмаймын, деді Әйгерім.
Мүмкін бір нәтиже болар. Олар хатты ұстап алады. Барлық хаттар тексерістен өтеді. Бауыржан оны көреді. Сосын бәрі бітеді. Бітсе бітсін. Осы қорлықтан кез келген өлім артық. Бибігүл оған ұзақ қарап тұрды да, сен батырсың, бірақ тым аңғалсың деді. Айгерім хатты поштаға тапсырды. Бақылаушы әйел оны алып, мөрін басып күлімсіреп қабылдады. Айгерім бөлмесіне оралып нәтижесін күтті. Арада 3 күн өткенде оны Бауыржан шақыртты. Кешкісін емес, таңертеңгі астан кейін. Бұл өте оғаш еді. Айгерім бара жатып өзін не күтіп тұрғанын сезді. Бауыржан үстел басында отыр екен. Үстелдің үстінде ашылған хат жатыр. Айгерім жазған сол 3 бет. Есікті жап деді ол суық дауыспен. Айгерім жапты. Отыр. Ол отырды. Бауыржан хатты алып, әр сөзін баяу, нықтап оқып берді. Айгерім өз сөздерін өзі тыңдап отыруға мәжбүр болды. Оқып болған соң, ол хатты шетке қойып, орнынан тұрды. Бұл саған көмектеседі деп ойладың ба? Ол үндемеді. Біреу келіп сені құтқарады деп үміттендің бе? Бауыржан үстелді айналып келіп, оның бетінен қатты ұрып жіберді. Айгерімнің басы қисайып кетті. Аузынан қан дәмі сезілді. Ешкім келмейді, деді ол ақырын ғана. Өйткені бұл хат еш қайда кетпейді. Барлық хаттар менің қолымнан өтеді. Мұндағы қожайын менмін. Сен ештеңе істей алмайсың. Ештеңе. Ол хатты алып, сіріңкемен тұтатты. Қағаз баяу жанып, күлге айналды. Енді мұқият тыңда. Осы қылығым үшін, тәртіп бұзғаным үшін 10 тәулікке айыппұл бөлмесіне жабыласың. Ал оралған соң біздің кездесулеріміз жиілейді. Күн сайын болады. Мұнда кімнің патша екенін толық түсінгенше солай жалғасады. Айгерім үстелдегі күлге қарап тұрды. Соңғы үміті де сол хатпен бірге өртеніп кеткен еді. Түсінікті ме? Деп сұрады Бауыржан. Түсінікті, деп сыбырлады ол. Жақсы, күзет. Есік ашылып 2 күзетші кірді. Айгерімді айыппұл бөлмесіне апарыңдар. 10 тәулік. Айыппұл бөлмесі небәрі 2-ге 3 метрлік бетон жәшік. Ағаш, тақтай, бұрыштағы шелек, төбедегі торлы терезе. Өте суық. Далада мамыр айы болса да, мұнда қыс сияқты. Жұқа жамылғы берді. Күніне 1 рет қана быламықпен нан беретін. Айгерім тақтайдың үстінде отырып күндерді санай бастады. 1-ші, 2-ші, 3-ші, 5-ші күнге келгенде уақыттың мәні жоғалды. Тек суық, аштық және қараңғылық қана қалды. 8-ші күні есік ашылып, ішке Бибігүл кірді. Ол сүрленген тағам, нан және шай алып келіпті. Мұнда қалай кірдің? Деп сұрады Айгерім таңғалып. Күзетшіге 10 тал темекі беріп көндірдім. Бибігүл қасына отырды. Мені тыңда, бізде жоспар бар. Қандай жоспар? Біз нақты айғақтар жинаймыз. Хат емес, шын дәлелдер. Ол қорлаған барлық әйелдердің есімдерін, күндерін, болған жайттарды жазып аламыз. Мұны сыртқа офта арқылы емес, қоймада жұмыс істейтін, ерікті түрде келіп кететін әйел арқылы жеткіземіз. Оның қызы да кезінде мұнда отырып, осындай қорлықты көрген екен. Ол бізге көмектеседі. Айгерім Бибігүлге тесіле қарады. Сен мұны неге істеп жүрсің? Өйткені басқа ешкім істемейді. Мен де үндемеуден шаршадым. 7 жыл бойы оның осы зұлымдығын көріп, үнсіз шыдап келдім. Енді жетер. Алла бізге күш берсін. Егер ол біліп қойса, сенің көзіңді жояды. Онда өлсем өлермін, бірақ бағымды сынап көремін. Айгерім бәрін ой елегінен өткізді. Бұл қадамның тым қауіпті екенін, жеңіске жету мүмкіндігінің аз екенін білсе де, басқа амалы жоқ еді. Жақсы, деді ол нық дауыспен. Мен келісемін. Бибігүл басын изеп орнынан тұрды. Сен оралған соң бастаймыз. Тек тіс жарма. Ешкімге, тіпті Жұлдыз бен Назияға да айтпа. Неғұрлым аз адам білсе, соғұрлым қауіпсіз болады. Түсінікті ме? Түсінікті.
Бибігүл шығып кетті. Әйгерім жалғыз қалды. Бірақ енді оның алдында мақсат пен үміт бар еді. Тым кішкентай, нәзік болса да, үміт оты жылт етті. Ол айыппұл бөлмесінен 10-шы күні шықты. Тым арықтап, өңі қашып, әлсіреп кеткен еді. Бибігүл оны бөлме есігінің алдында қарсы алды. Жұлдыз бен Назия үндемесе де, оның оралғанына қуанышты екені білініп тұрды. Әйгерім төсегіне құлап, бірнеше сағат бойы тапжылмай ұйықтады. Оянған кезде Бибігүл ақырын сыбырлады. Ертең бастаймыз. Мен Сәулеш пен Жазирамен сөйлестім. Олар куәлік беруге келісті. Бәрін, әрбір детальды жазуымыз керек. Олар түнде жұмыс істеді. Бибігүл қағаз тауып келді. Әйгерім жаза бастады. Есімдер, күндер, бүгіншігесіне дейінгі жайттар. Осы зұлымдықты көрген әрбір әйел өз хикаясын айтып берді. Апта соңында оларда 15 беттік дерек жиналды. Осы жетеді, деді Бибігүл. Енді мұны сыртқа шығару керек. Азық-түлік қоймасында жұмыс істейтін Жамал есімді ерікті әйел бар еді. Жасы 52-ден асқан, жары бақилық болған. Қызы да кезінде осы қапаста 3 жыл отырып, 2 жыл бұрын бостандыққа шыққан екен. Жамал бұл жүйенің қандай екенін жақсы білетін, сондықтан көмектесуге келісті. Жоспар қарапайым. Жамал күнде қоймаға келеді. Бибігүл ас үйде жұмыс істейтіндіктен азық-түлікке барғанда қағаздарды оған береді. Жамал оны сыртқа шығарып, жергілікті жерге емес, тура бас қала, алтын шаһардағы бас заң қадағалау орнына жолдауы тиіс. Онда істің жабулы күйінде қалмауына мүмкіндік көп еді. Олар күнді белгіледі. 2015 жылдың 30 маусымы. Таңертең Бибігүл қоймаға кетті. Әйгерім бөлмеде күтіп отыр. 1 сағат өтті. 2 сағат өтті. Бибігүл оралмады. Тал түсте бөлмеге бақылаушы әйел кіріп келді. Әйгерім, сені Бауыржан шұғыл шақырып жатыр. Қазір бар. Әйгерімнің жүрегі табанына түсіп кетті. Ол аула арқылы бара жатып, бірдеңенің бүлінгенін сезді. Бауыржан үстел басында отыр екен. Қасында қолына бұғау салынған, беті қолы қан жоса болған Бибігүл тұр. Үстел үстінде әлгі 15 беттік қағаз жатыр. Әйгерім босағада тұрып қалды. Кір, Әйгерім, деді Бауыржан суық қана. Есікті жап. Ол ішке кіріп, есікті жапты. Мұның не екенін білесің бе? Ол қағаздарды нұсқады. Әйгерім тіс жармады. Бұл сенің және Бибігүлдің қиялдары ма? Сендер өздеріңді ақылды санап жүйен алдаймыз деп ойладыңдар ма? Бірақ бір нәрсені ұмытып кетіпсіңдер. Жамал да менің айлығымда отырған адам. Ол мұнда 15 жылдан бері жұмыс істейді және менен үнемі үстемақы алып тұрады. Сондықтан Бибігүл оған қағаздарды бермек болғанда, Жамал оны бірден маған әкеліп берді. Бибігүл басын төмен салып тұрды. Әйгерім бәрінің біткенін түсінді. Бибігүл 30 тәулікке айыппұл бөлмесіне қамалады. Және тәртіп бұзғаны үшін жазасына тағы 1,5 жыл қосылады. Сот 1 аптадан кейін болады. Бұл тек ресми шара ғана. Ал сен, Әйгерім, жақсылап сабақ алатын боласың. Ол орнынан тұрып Бибігүлдің қасына келді де, оның бетінен қатты ұрып жіберді. Бибігүл жерге құлады. Ол оны теуіп қалды. 1, 2, 3. Бибігүл айқайлаған жоқ. Тек сырылдаған дыбыс шығарды. Әйгерім қарап тұрды. Оған көмекке ұмтылғысы келсе де, аяқтары бағынбады. Үрей билеп алған еді. Бауыржан тоқтап ауыр тыныс алып Әйгерімге бұрылды. Көрдің бе? Менімен ойнағандардың соңы осылай болады. Есіңге сақта. Келесі жолы бұдан да сорақы болады. Ол күзетшіге иек қақты. Бибігүлді алып кетіңдер. Ал Әйгерім осында қалады. Есік жабылды. Әйгерім Бауыржанмен оңаша қалды. Енді біз жалғастырамыз, деді ол. Енді қарсыласудың пайдасыз екенін түсінген боларсың. Сол түні болған жайтты Әйгерім өміріндегі ең сұмдық түн ретінде есте сақтайды.
Бауыржан оны тек қорлап қана қоймай, оның ерік жігерін жастып, намысын таптады. Оған «Сен менің меншігімсің, мен сенің қожайыныңмын» деген сөздерді қайталатты. Әйгерім қайталады, өйткені оның бойында енді ешқандай қарсылық қалмаған еді. Бәрі біткен соң ол оны қоя беріп жатып, «Бибігүлді енді көрмейсің. Ол соттан кейін басқа мекемеге ауыстырылады. Ал сенің алдында әлі 3 жыл бар. Үйрене бер» деді. Әйгерім бөлмесіне оралды. Жұлдыз бен Нәзия ұйықтап жатыр екен. Ол Бибігүлдің орнына жатты. Оның орнынан темекі мен сабынның иісі шығып тұрды. Әйгерім көзін жұмып, дыбыссыз еңіреді. Осы айлар ішінде ол алғаш рет өзіне жылауға рұқсат берді. 2015 жылдың жазы тұман ішінде өткенде болды. Бибігүл жоқ. Оны Сарыбел өлкесіндегі басқа мекемеге ауыстырыпты. Жазасына 1,5 жыл қосылды. Сот қорғаушысыз, небәрі 20 минутта өте шықты. Бауыржан айтқандай бәрі ресми түрде бітті. Бөлмеге Бағила есімді жаңа әйелді қосты. 47 жаста, ұрлық үшін түскен. Өте тұйық, ешкіммен сөйлеспейді. Жұлдыз бен Нәзия да үндемейді. Үндемеу қауіпсіздіктің кепілі. Бауыржан енді Әйгерімді жиі шақыратын болды. Аптасына 2, кейде 3 рет. Әр жолы бір сөз. «Сен менікісің». Әйгерім оны ұмытпайтын болды. Әрбір секунд есінде. Оның әтірінің иісі, оны қысқан қабырғаның суықтығы, айқайламас үшін ернін тістегендегі қанның дәмі, бәрі жадында мәңгіге қалды. Ол жарына хат жазуды мүлден қойды. Дәурен әр апта сайын ұзын хаттар жазатын. Жаңа жобасы, жұмысы туралы, оны сағынғанын айтып, неге жауап бермейтінін сұрайтын. Әйгерім оларды оқып, шетке қоя салатын. Жауап бере алмайды, өйткені не жазарын білмейді. Бәрі жақсы деп өтірік айта алмайды, ал шындықты айтуға күші жетпейді. Тамыз айында Дәурен алғашқы кездесуге келді. Небәрі 2 сағаттық кездесу. Бөлме тар, ортада үстел, есіктің алдында күзетші тұр. Дәурен оны үстел арқылы құшақтады. Әйгерім оның жылуын сезіп тұрып, бір нәрсені түсінді. Ол бұл жылуды бұдан былай қабылдай алмайды. Ол іштей өліп қалған еді. Іште бір нәрсе бір жола қиырады. «Неге хат жазбайсың?» деп сұрады Дәурен. «Уайымдап біттім, бірдеңе болды ма деп ойладым». «Бәрі жақсы», деді Әйгерім. Оның даусы бөтен, жансыз, құдды бір темірдің дыбысындай шықты. «Тек шаршап жүрмін». «Тым арықтап кетіпсің, дұрыс тамақ ішіп жүрсің бе?» «Иә». «Әйгерім, не болып жатыр? Сен мүлдем өзгеріп кеткенсің». Ол жарына қарап тұрып іштей айқайлағысы келді. «Мені әр апта сайын қорлайды. Мұндағы ең басты адам мені аяусыз езіп жатыр. Ал менің қолымнан ештеңе келмейді». Бірақ айта алмады. Өйткені айтса, Дәурен көмектесуге тырысады, шағым жазады, қорғаушымен келеді. Бұл жағдайды тек ушықтыра түседі. Бауыржан біліп қойса, бәрі бітеді. «Шаршадым», деп қайталады ол. «Тек қатты шаршадым». Дәурен оның қолынан ұстады. «Тағы 2,5 жыл қалды. Сосын шығасың. Бәрін жаңадан бастаймыз. Күтемін, уәде беремін». Әйгерім басын изеді, бірақ оған жаңадан бастаймыз дегенге сенген жоқ. Өйткені ол бұрынғы Әйгерім емес еді. Ол әйел 2015 жылдың қаңтарында Бауыржанның кабинетінде өлген болатын. Кездесу аяқталды. Дәурен кетті. Әйгерім бөлмесіне оралып төсегіне қабырғаға қарап жата кетті. Психологияда үйренген шарасыздық деген ұғым бар. Бұл адам жағдайды өзгертуге бағытталған көптеген сәтсіз әрекеттерден кейін мүлдем талпынуын қоятын кей. Ол тағдырға көнеді. Зорлық зомбылықты қалыпты жағдай ретінде қабылдайды. Қанаушының ең үлкен жеңісі оның құрбанының тәнін бағындыруында емес, оның санасындағы қарсылықты жоюында. Әйгерім дәл осы нүктеге жақындап қалды. Қыркүйек, қазан,
қараша. Уақыт қою бал секілді тым баяу жылжыды. Әйгерім шеберханада жұмыс істейді, төсек орын тігеді. Күніне 30 жиынтық. Мөлшерді орындайды, сәлемдемесін алады, ішеді, ұйықтайды, тек тірі жүр, бірақ өмір сүрмейді. Бауыржан оны шақыртуды қойған жоқ. Ол үнсіз барады, айтқанын істейді, үнсіз оралады. Жүйенің бір бөлшегіне, адам тағдырларын талқандайтын үлкен машинаның кішкене бұрандасына айналды. Желтоқсан айында мекемеге жаңадан тұтқындар келді. Олардың арасында 19 жастағы Мәриям есімді қыз болды. Тұтқынға алғаш рет түскен. Ұсақ ұрлық жасағаны үшін 1 жыл және 3 ай мерзім алған. Оны Әйгерімдердің бөлмесіне орналастырды. Мәриям тым жас, үрейі ұшқан, көздері мөлдіреп тұреді. Ол бәріне үмітпен қарайды, біреу өзін қорғайтындай сезінетін сияқты. Жұлдыз оған ережелерді қысқа әрі суық түсіндірді. Мәриям бәрін тыңдап, басын изеп: «Мұнда оқуға болатыны рас па? Курстар бар деп естіп едім», деп сұрады аңғалдықпен. «Болған», деді Жұлдыз, «2 жыл бұрын жабылған. Қаржыландыру тоқтады». «Ал жұмыс ше?» «Тігін цехы, ас үй немесе кір жуатын жер. Таңдау көп емес». «Бастықтар қатал ма?» Жұлдыз үндемей қалып Әйгерімге қарады. Әйгерім теріс айналып кетті. «Қатал», деді Жұлдыз. «Өте қатал». 1 апта өтті, Мәриям үйреніп қалды. Ас үйде ыдыс жуады, көкөніс тазалайды. Көңілді, ақ жарқын, әділдікке сенеді. Жазасын өтеп анасына оралатынына күмәні жоқ. Әйгерім оған қарап тұрып, өзінің 1 жыл бұрынғы кейпін көрді. Дәл сондай аңқау, бәрі жақсы болады деп сенетін бейкүнә қыз. Желтоқсанның ортасында Мәриямды алғаш рет Бауыржан шақыртты. Ол мұны жай ғана ресми шара деп ойлап, жайбарақат кетті. 2 сағаттан кейін оралды. Бөлмеге кірді де, орындығына отырып, бір нүктеге телміріп қалды. Жұлдыз қасына келді. «Не болды?» Мәриям үндемеді. Сосын өксіп жылап жіберді. Дыбыс шығармай тек иығы селкілдеп, көз жасы бетімен ағып жатыр. Әйгерім орнынан тұрып қасына келді де, оның қолынан ұстады. «Мен білемін», деді ол ақырын ғана. Бауыржанның не істегенін іші сезді. Мәриям оған қарады. «Бұл жалғаса бере ме?» деп сыбырлады ол. «Иә, бүкіл мерзімің біткенше. Иә». «Мен не істеймін?» Әйгерім үндемеді, өйткені жауабын білмейтін еді. 1 жыл бұрын Бибігүл оған «төзесің, басқа жол жоқ» деген. Бірақ Әйгерім енді бұл сөзді айта алмады. 19 жасар қыздың көзіне қарап тұрып, «Тізеңді бүкте, төзе бер» деп айтуға дәті бармады. Ішінде бір нәрсе бір жола, қайтпастай болып қиралды. «Білмеймін», деді ол. «Бірақ біз бірдеңе ойлап табамыз». Түнде Әйгерім ұйықтамады. 1 жыл бұрын олар дәлел жинамақ болды. Нәтиже шықпады. Бибігүл басқа жерде. Жамал Бауыржанның жағында болып шықты. Жүйе темірдей мықты. Оны бұзу мүмкін емес. Бірақ басқа жол бар еді. Әйгерім бұл туралы алғаш рет байыппен ойланды. Оны өлтіру. Жай ғана көзін жою. Ешқандай дәлелде, арыз да, сот та керек емес. Тек бір соққы. Сонымен бәрі бітеді. Ол мұның соңы неге апаратынын біледі. Қосымша жаза мерзімі 10 немесе 15 жыл. Бірақ ол енді ешкімді қорлай алмайтын болады. Не Әйгерімді, не Мәриямды, не ертең келетін басқа бейкүнә қыздарды. Таңертең ол таныстары арқылы басқа аймақта отырған Бибігүлге хат беріп жіберуді сұрады. Хат қысқа болды. Маған шұғыл түрде қайралған өткір темір керек. Жұлдыз оған ұзақ қарап тұрып, «Сенімдісің бе?» деп сұрады. «Иә, бұл соңы», деді Әйгерім. «Білемін». Жұлдыз басын изеп, хатты тиісті жерге жеткізді. Арада 2 апта өткенде жауап келді.
Бибігүл: мен жатқан жерден өткір зат таба алмаймын, тым алыс. Бірақ сенің жағында Жәмила есімді танысым бар, 18-ші бөлмеде. Оның қолы ұзын. Менің атымды айтсаң, көмектеседі деп жазыпты. Айгерім серуен кезінде Жәмиланы тапты. Ол 43 жаста. Қарақшылықпен сотталған, денелі, 2 қолында суреті бар, үндемейтін әйел еді. Айгерімді тыңдап болып басын изеді. Бибігүл аман ба? Не керек? Қайралған өткір темір. Не үшін? Білмегенім жақсы. Жәмила оны сынағандай бастан аяқ қарап шықты. Түсінікті, беремін. Бірақ ұсталып қалсаң, мені сатпа. Сатпаймын. Арада 1 апта өткенде Жәмила Айгерімге қайралған темірді егеуді берді. Ол темірдің бір шеті ұшталған, сабы матамен оралған, ұзындығы 10 сантиметрдей қылпып тұрған өткір зат еді. Айгерім оны төсегінің астына жасырып, сәтін күтті. 2016 жылдың қаңтары. Бауыржанның алғашқы қорлығынан бері тура 1 жыл өтті. Айгерім төсегінде отырып есептеді. Ол оны 52 рет шақыртқан екен. 52 рет зорлады. 1 жылдық тозақ. 14 ақпан. Қала жастары ғашықтар күні деп тойлап жатқан кеш. Бауыржан оны кешкісін тағы шақыртты. Айгерім жылы киімінің қалтасына өткір темірді салып жолға шықты. Жүрегі бір қалыпты, тыныш соғып тұрды. Шешім қабылданды. Кейін шегінуге жол жоқ. Ол кабинетке кірді. Бауыржан үстел басында күлімсіреп отыр екен. Мерекеңмен Айгерім, ғашықтар күні құтты болсын. Жарың сыртта басқа біреуге гүл сыйлап жүрген болар. 3 жыл ұзақ уақыт. Еркектер күтпейді. Айгерім есікті жауып жақындап келді. Отыр, деді Бауыржан. Ол отырды. Қолдары тізесінде. Оң қолы қалтасындағы темірдің сабын қысып тұр. Бауыржан орнынан тұрып үстелді айналып өтті де, оның артына келіп қолын иығына қойды. Сен тіл алғыш болып кеттің, деді ол. Бұл жақсы. 1 жыл бұрын қарсыласып едің. Қазір жоқ. Көрдің бе? Бәрі қарапайым. Ақыр соңында бәрі мұнда кімнің қожайын екенін түсінеді. Айгерім үндемеді. Бауыржан еңкейіп құлағына сыбырлады. Білесің бе, ең қызығы не? Мен сені сот үкімі шықпай тұрып, Алтын шаһардағы сот ғимаратында көргенмін. Шаруаларыммен барып, тізімнен сенің ісіңді көрдім де, тыңдауға кірдім. Жас, сұлу, үрейім ұшқан екенсің. Осы қыз менің қолыма түссе екен деп ойладым. Сосын таныс іздестірушіге хабарласып, жазаң шартты түрде емес, нақты түрме мерзімі болуы үшін ісіне 1-2 деталь қосуын сұрадым. Ол сәл-пәл тиын-тебенге көмектесе салды. Айгерім сілейіп қалды. Мен сенің осында тура менің қолыма түсуім үшін бәрін әдейі ұйымдастырдым. Сол сәтте Айгерімнің ішінде бір нәрсе жарылғандай болды. Ыза да емес, кек те емес. Мұздай суық ақиқат орнады. Ол кенеттен орнынан атып тұрып, артына бұрылды да қалтасынан өткір темірді суырып алды. Бауыржан не болғанын түсініп үлгермеді. Айгерім темірді оның мойнының бүйіріне бар күшімен соғып алды. Өткір ұш тереңге бойлады. Бауыржан мойнын ұстай алды. Көздері бақырайып кетті. Қан саусақтарының арасынан атқылап ағып жатыр. Ол айқайлағысы келді, бірақ тек сырылдаған дыбыс шықты. Айгерім кейін шегініп қарап тұрды. Бауыржан тізерлеп құлап, сосын бүйіріне сұлады. Қан еденге жайылып кетті. Ол 1-2 рет сілкінді де тынып қалды. Айгерім қолындағы қанды темірмен оның өлі денесіне қарап тұрды. Ешқандай сезім жоқ. Тек бостық. Жеңілдік те, қанағаттану да емес, жай ғана бостық. Ол орындыққа отырды. Темірді үстел үстіне қойып күтті. 10 минуттан соң есік қағылды. Бауыржан мырза, күзетшінің даусы. Айгерім жауап бермеді. Есік ашылды. Күзетші ішке кіріп, өлі денені және Айгерімді көрді де, «Дабыл, аттан!» деп айқайлап жіберді.
1 минуттан соң кабинетке 5 адам кіріп келді. Күзетшілер, мекеме бастығы, дәрігер. Айгерім қолдарын тізесіне қойып сабырлы отырды. Қолдары қан-қан еді. Мекеме бастығы 58 жастағы полковник Болатбек Бауыржанның кеңесіне, сосын Айгерімге қарады. Мұны сен істедің бе? Иә. Не үшін? Ол мені 14 ай бойы әр апта сайын зорлады. Тек мен емес, көптеген әйелдерді жылдар бойы қорлап келді. Болатбек үндемей, өлі денеге қарап тұрды. Мекемедегілердің бәрі бұл жағдайды білетін, бірақ бәрі үндемейтін. Өйткені Бауыржан тәртіпті ұстап тұратын, ең лас жұмыстарды атқаратын. Алып кетіңдер, деді Болатбек. Оқшаулау бөлмесіне қамаңдар, тергеушілерді шақырыңдар. Айгерімді алып кетті. Ол қарсыласпай үнсіз еріп жүрді. Оқшаулау бөлмесінде ол жалғыз отырды. 1 сағаттан соң жасы 40-тардағы шаршаңқы жанарлы тергеуші келді. Ол қарама-қарсы отырып дәптерін шығарды. Айгерім, иә? Сіз Бауыржанның өмірін қидыңыз ба? Иә. Кінәңізді мойындайсыз ба? Иә. Не болғанын айтып беріңіз. Айгерім бәрін басынан бастап баяндады. Өткен жылдың қаңтарындағы алғашқы шақыртудан бастап әрбір зорлық-зомбылықты, шағым жазуға тырысқан сәттерін, айыппұл бөлмесін, Бибігүлді, Мәриямды бәрін 1 сағат бойы айтып берді. Тергеуші бәрін жазып отырды. Жүзінде ешқандай эмоция байқалмады. Сөзін аяқтағанда тергеуші дәптерін шетке қойды. Дәлелдер бар ма? Басқа әйелдерден сұраңыз. Мәриям, Орынгүл, Анар және Сарыбел өлкесіндегі мекемеде отырған Бибігүл. Олар да дәл осыны айтады. Тергеуші басын изеді. Мен тексеремін, бірақ бұл айтқаныңыздың бәрі рас болса да, сіз адам өмірін қидыңыз. Бұл ауыр қылмыс. Бұл қылмыстық кодекстің 99 бабы. Кісі өлтіргеніңіз үшін сізге 6 жылдан 15 жылға дейін бас бостандығынан айырылу қаупі төніп тұр. Білемін. Өкінбейсіз бе? Айгерім біраз ойланып басын шайқады. Жоқ, өкінбеймін. Ол енді ешкімге соқтыға алмайды. Тергеуші орнынан тұрды. Мен бірнеше күннен кейін қайта келемін. Сараптама жүргізіледі. Куәгерлерден жауап алынады. Сосын сот болады. Ол шығып кетті. Айгерім жалғыз қалды. Кейінгі айлар ол үшін бұлдыр елес сияқты өтті. Жауап алу, сараптамалар, жан дүниесін зерттейтін сынақтар. Тергеу баяу болса де мұқият жүргізілді. Айгерім есімдерін атаған әйелдердің бәрінен жауап алынды. Олардың бәрі оның сөзін растады. Мәриям бәрін бүге-шігесіне дейін айтып берді. Бибігүл басқа мекемеден жазбаша түрде куәлік берді. Жылдар бойы үндемей келген басқа әйелдер де шыға бастады. Барлығы 18 адам болды. Бүкіл бір қылмыстық жүйенің беті ашылды. Бауыржан жалғыз жұмыс істемеген екен. Оған 3 сақшы көмектесіп, құрбандарды қорқытып, қылмысты жасырып келген. Мекеме бастығы Болатбек бәрін білген, бірақ үндемеген. Әрбір салықтан өз үлесін алып отырған. Мекеменің есепшісі қос құжаттама жүргізген. Іс ұлғайып, Мұздыбұлақ өлкесінің қадағалау органынан жоғарыға, бас заң қадағалау орнына берілді. Бас қаладан арнайы тексеру тобы келіп, барлық құжаттарды, есеп шоттар мен куәліктерді тексерді. 2016 жылдың шілдесі. Сот басталды. Мекеме қызметкерлерінің ісі жабық түрде, ал Айгерімнің ісі ашық түрде қаралды. Мәжіліс залы шағын. Айгерім темір тордың ішінде отыр. Залда жары Ардақ отыр. Ол келді. Өткен жылдың тамыз айындағы кездесуден кейін оны алғаш рет көріп тұр. Қарап тұрып танымай қалды. Айгерім 20 келіге арықтаған. Самайына ақ кірген. Жасы 27-де болса да, жүзі 40-қа келген адамдай көрінеді. Заң өкілі айыпты оқыды. Кісі өлтіру. 105 бап. Жағдайды жеңілдететін жайттарды ескере отырып 8 жыл сұрады. Мемлекет тарапынан тағайындалған қорғаушы жасы 30-дарға келген әйел қорғау сөзірін оқыды.
Жүйелі түрдегі зорлық-зомбылық, жан дүниесіне түскен ауыр салмақ, басқа жолдың болмауы, жан күйзелісі, өзін өзі қорғау. Ол істі жан күйзелісі жағдайында кісі өлтіру бабына ауыстыруды сұрады. Куәгерлер сөйледі. Мәриям өз басынан өткенді айтып беріп, жылап жіберді. Жасы 50-лердегі төреші әйел суық жүзбен тыңдап отырды. Ардақ сөз сұрап орнынан тұрды. Төреші ханым, мен жарым туралы айтқым келеді. 1 жыл бұрын мен оған кездесуге келгенде ол мүлдем басқа адам еді. Мен неге екенін түсінбедім. Енді түсініп отырмын. Ол мені қорғау үшін, маған зияны тимесін деп үндемеген екен. Ол тозақтан өтті. Оның қолынан келген жалғыз нәрсе сол тозақты орнатқан адамды тоқтату еді. Ол қылмыскер емес. Ол нағыз қайсар жан. Зал іші жым-жырт болды. Төреші белгі қойып кеңесу бөлмесіне кетті. 2 сағат өтті. Олар қайта оралды. Төреші қағазын ашып, істің ерекше жағдайларын, сотталушының жүйелі түрде қорлық көргенін, оның өзін заңды жолмен қорғауға мүмкіндігі болмағанын ескере отырып, оның әрекеті заңсыз болса да, жәбірленушінің қылмыстық әрекетін тоқтатуға бағытталғанын назарға алып, сот Айгерімді қылмыстық кодекстің бабы бойынша кінәлі деп таниды. Үкім: Айгерімді 3 жылға жалпы тәртіптегі мекемеге бас бостандығынан айыру. 3 жылға алғашқы мерзімнен қалған 2,5 жылды қосып, 2014 жылдан бері отырған уақытын шегергенде бостандыққа шығуына тағы 4 жыл қалды. Айгерім үкімді сабырлы тыңдап, басын изеді. Ардақ бетін басып, еңіреп жылап жіберді. Мекеме қызметкерлеріне қатысты үкім 1 айдан кейін шықты. Мекеме бастығы Болатбек қылмысқа жол бергені және сыбайлас болғаны үшін 12 жылға қатаң тәртіптегі мекемеге тоғытылды. 3 сақшы 3 жылдан 5 жылға дейін мерзім алды. Есепші әйел 5 жыл. Ерікті жұмысшы Жамал қылмысқа көмектескені үшін 3 жылға шартты түрге жаза алды. Айгерімді басқа өлкеге, Көкпекті бекетіндегі әйелдер мекемесіне ауыстырды. Мұнда бәрі басқаша, тәртіп қатал, бірақ әділ. Мекеме бастығы жасы 53-тегі бұрынғы сарбаз әйел. Жүйе ережемен жұмыс істейді. Ешқандай салық та, зорлық та жоқ. Айгерім кітапханада еңбек етеді. Тыныш жұмыс. Кітап береді, хаттарды тіркейді, басқа тұтқындарға хат жазуға көмектеседі. Оқу жазу білмейтіндерге үйретеді. Ол өзгерді. Үндемейтін, тұйық, бірақ сынып кетпеген. Ішінде болаттай мықты бір нәрсе бар. Ол тозақтан өтіп, аман қалды. Ол адам өлтірді, бірақ өкінбейді. 2017-2018 жылдар. Уақыт баяу болса да жылжып жатты. Айгерім үлгілі тәртібі үшін мерзімінен бұрын шартты түрде босатылды. 4 жылдың орнына 3 жыл отырды. 2019 жылдың шілдесі. Босап шығатын күн. Ардақ оны қақпа алдында гүл шоғымен күтіп тұр. Айгерім шықты. Жасы 31-де. Шашы ағарған. Арық. Жанары қатайған. Олар құшақтасты. Ардақ оны қатты қысып құшақтады. Айгерім болса қозғалмай тұрды. Сол құшаққа жауап бере алмады. Ішіндегі сезім тетігі істемей қалғандай еді. Олар Алтын шаһарға қарай үнсіз жол тартты. Ардақ болашақ жоспарлар, жұмыс пен пәтер жайында сөз қозғауға тырысады. Айгерім терезеге қарап отырып, тек басын изейді. Үйге келгенде Ардақ оған бөлмесін көрсетті. Бәрі баяғыша. Оның заттары, кітаптары, бәрі сол қалпында сақталыпты. Үйіне қош келдің, деді ол. Бірақ Айгерім бұл бөлмеге қарап тұрып, мұның өз үйі емес екенін түсінді. Оның үйі осыдан 5 жыл бұрын қапасқа аттанған сол ақжарқын келіншектің үйі еді. Сол әйел бақилық болған, ал мынау мүлдем басқа адам. Түнде ол ұйықтай алмайды. Ардақтың қасында жатып, төбеге телміреді. Жайы оны құшақтайды,
бірақ Әйгерім ештеңе сезбейді, тек бойын суық қариды. Таңертең маған уақыт керек деді. Қанша? Білмеймін, мүмкін көп, мүмкін шексіз уақыт. Ардақ оған ұзақ қарап тұрып, сен мені енді сүймейсің бе деп сұрады. Мен не сезінетінімді білмеймін, ештеңе сезбеймін, түсінесің бе? Ештеңе. Ішім қаңырап бос қалғандай. Олар жан сарапшысына баруға тырысты. 3 ай бойы әңгімелесу, жақындықты қалпына келтіру талпыныстары еш нәтиже бермеді. Әйгерім шыдай алмады. Оған әрбір жанасу Бауыржанның кабинетін еске түсіретін. Ардақ оны құшақтаған сайын ол әлгі зұлымның әтір иісін сезіп, оның жүзін көргендей болатын. 2019 жылдың қазан айында ол «Кешір, қолымнан келмейді» деді. Ардақ жылады. Осы жылдар ішінде Әйгерім оның көз жасын алғаш рет көрді. Мен сені 5 жыл күттім деді ол. Тағы қанша керек болса, сонша күтуге дайынмын. Керек емес, мен қайтып оралмаймын. Мен сен күткен адам емеспін. Ол әйел баяғыда өлген, ал мен басқамын. Және мен енді қайтадан біреуді сүйе алатыныма сенбеймін. Олар 2019 жылдың қаңтарында ажырасты. Шусыз, жанжалсыз. Ардақ оған пәтердің жартысын және мол қаржы қалдырды. Әйгерім алғысы келмесе де ол қасарысып тұрып алды. Бұл менің сен үшін істей алатын ең соңғы жақсылығым. Ал деді. Ол алды. Алтыншаһардың Шеткері ауданындағы кішкене бір бөлмелі пәтерге көшіп, аудандық кітапханаға жұмысқа орналасты. Жалғыз тұрады, жұмыс істейді, кітап оқиды, жай ғана тіршілік етеді. Енді осы хикаяға биіктен көз салып көрейік. Ресми түрде әділдік орнады. Бауыржан өлі. Оның сыбайластары жазасын алды. Қапастағы зорлық-зомбылық жүйесі талқандалды. Әйгерім бостандықта. Бірақ мұны жеңіс деп атауға бола ма? Әйгерім бұл үшін тым ауыр құн төледі. Өмірінің 5 жылы, мәңгілікке қалған жан жарасы, талқандалған отау, сүю мен сену қабілетінен айырылу. Ол тірі, бірақ ол шынымен өмір сүріп жатыр ма? Әйгерім қорғамақ болған жас қыз Мәриям 2017 жылы босап шықты. 1 жыл бойы жүйке жүйесін қалпына келтіру орталығында емделді. Ол тәни тұрғыдан аман қалғанымен іштей қираған еді. Ал жүйемен алғаш болып күрескен Бибігүл 2018 жылы босады. Бүкіл мерзімін полық өтеді. Қазір кішкентай бір қалада тұрады. Дүкенде істейді. Тұрмыста емес. Жалғыз. Зұлымдықпен күресудің құны адам айтқысыз ауыр болып шықты. Ең басты мәселе, Әйгерімнің Бауыржанды өлтіргені дұрыс па, бұрыс па дегенде емес. Неге заң емес, тек өткір темір ғана жалғыз жол болып қалды? Мәселе осында. Түзеу жүйесі әлі де жабық күйінде қалып отыр. Тексерістер тек қағаз жүзінде. Шағымдар тиісті жеріне жетпейді. Бір Бауыржанның орнына екіншісі келеді. Әйгерім бұл қадамға басқа амалы қалмағандықтан барды. Ол батыр емес. Ол тығырыққа тіреліп, таңдауы қалмаған қарапайым әйел. Ол жағдайды саралап, шешім қабылдады. Және оның құнын өз өмірімен төледі. Қазір Әйгерім 31 жаста. Ол Алтыншаһарда тұрады. Кітапханада істейді. Кейде Ардақпен кездесіп тұрады. Олар дос болып қалды. Ардақ екінші рет үйленді. Бақытты. Әйгерім ол үшін қуанышты. Оның өз отбасы жоқ. Жақын қарым-қатынасы да жоқ. Оған жұмысы, кітаптары мен тыныштығы жетеді. Тіршілік ету үшін осы да жеткілікті. Ол уақыт өтті екен деп жараның жазылмайтынын біледі. Жан жарасы мәңгілікке қалады. Әр түн сайын ол Бауыржанның кабинетін көреді. Әр түн сайын суық термен оянады. Бірақ ол тірі, аман қалды. Тозақтан өтіп бір жола сынып кетпеді. Бұл да бір нәтиже. Мен бұл хикаяны қалай аяқтауды көп ойландым. Әйгерім тыныштық тапты, кешірді, қалпына келді деп айтқымақ келеді. Бірақ бұл өтірік болар еді. Шындық мынада. Кейбір жаралар ешқашан жазылмайды. Кейбір оқиғалар адамды мәңгіге өзгертеді.
Айгерім енді ешқашан қапасқа дейінгі ақжарқын қыз бола алмайды. Ол әйел 2015 жылдың қаңтарында аға сақшының кабинетінде өлген. Бірақ бұл оның өмірі мәнсіз дегенді білдірмейді. Оның хикаясы өте маңызды. Ол жүйе бұзылғанда, қорғауы тиіс жандар зорлықшыға айналғанда, адамның заңды жолмен қорғануға мүмкіндігі қалмағанда не болатынын көрсетеді. Айгерім кісі өлтіруді қалаған жоқ. Ол қалыпты өмір сүргісі келді. Жазасын өтеп, үйіне оралғысы келді. Бірақ жүйе оған бұл мүмкіндікті бермеді. Оны езіп тастады. Ал ол бір жола езіліп кетпеу үшін қарымта соққы берді. Бұл кісі өлтірушіні ақтау емес. Бұл нақты жағдайдағы нақты адамның тағдыры. Ол тығырыққа тірелді және қолынан келген жалғыз істі істеді. Сіздер қалай ойлайсыздар? Айгерімнің Бауыржанды өлтіргені дұрыс па? Оның басқа жолы болды ма? Әлде жүйе оны таңдаусыз қалдырды ма? Заң арқылы тоқтата алмаған қылмыскердің көзін жойған адамды қылмыскер деп атауға бола ма? Ең бастысы, мұндай сұмдықтар қайталанбауы үшін жүйені қалай өзгерту керек? Өз ойларыңызды пікірге жазыңыздар. Бұл біз үшін өте маңызды. Мұндай хикаяларды жай ғана тыңдап ұмытып кетуге болмайды. Бұл туралы ашық сөйлесу керек. Өйткені біз үндемей отырғанда, дәл қазір бір жерде осындай тарих қайталанып жатуы мүмкін. Басқа әйел, басқа қапас, басқа Бауыржан. Бірақ мәні сол қалпы. Тек ашық сөйлесу ғана бір нәрсені өзгерте алады.